Виктор Чен Юшидің саяжайы Сазды өзенінің етегінде. Зейнеткер бұл саяжайын 1980 жылдардан бері пайдаланып келеді. Алайда ешқашан жерін Саздыдан суарып көрмеген. Энергоучасток 168 деп аталатын бау-бақша ұжымы ішіне су құбырын өткізіп, Саздыдан су жіберген кезде ақсақалдың саяжайына ылғал танбай қалған. Содан бағбан өзіне жеке құдық қазып алғанды жөн көреді. Есесіне бүгінде соның қызығын көріп отыр. Я поливаю. Саяжайымды құдықтан суарамын. Ол құдықты маған 1980 жылдар қазып берген болатын. Қазір құдыққа су айдайтын насос қондырып алдым. Ылғалдан тапшылық көріп жатқан жоқпын. Ал бүгінге дейін Сазды суына бақша өсіріп келгендерге биылғы маусым қиынға соққалы тұр. Өйткені өзен кеуіп қалған. Сейчас в речке нет воды. Өзенде су жоқ. Бау-бақша ұжымының төрағасы әркім өз күнін өзі көрсін депті. Енді бұған дейін Саздыдан су алып келгендер жаппай құдық қазып жатыр. Сазды су қоймасында су бар, ал оның сағаларына ылғал биыл жіберілмеген. Оған өзен арнасының кеңейтілуі себеп. Бұл жұмыстар аяқталмай қоймадан су жіберілмейтін сыңайлы. Айманболатқызы Сергей Калашников, тәулік.